Оқушыларды оқтың астына алып Ақтөбені тозақ отына өртейміз. Әлдегімдер осындай хабарлама таратып, ата-аналар елең алаң. Балаларын сабаққа жіберуге қорқып қалған. Қарумен мектептерге басып кіріп, ойран саламыз дегендердің қорқынышты мәлімдемесі әлеуметтік желдегі жұрттың да төбе шашын тік тұрғызды. Енді ертең білім ошақтарында кабинетте жартылай бос болуы мүмкін. Ұл-қыздарын үйде ұстаймыз деген Ақтөбедегі ағайынмен Ақбайын Сұлтанмұратова тілдесіп қайтты. Мектепке шабуыл жасаймыз деген ақпарат әуелі әлеуметтік желіде жарияланған. Кейін ата-аналар бір-біріне таратып, алаңдаушылық одан сайын үдет. Мәтінді оқысаң төбе шашың тік тұрады. Белгісіз біреулер Ақтөбенің орта білім ошақтарында қылмыс жасауға дайындап жатқанын жазыпты. Мұны оқып алған ата-анадан мазақ ашып қатты алаңдаған. Келіннен айтып жатыр, мама сондай келіп жатыр. Ертең балдарды жібермейміз деп жатыр деп. Мен айтам, конечно, қорқамыз, кім жібергісі келеді? Любой ата-ананың, любой адам баласының амандығын тілейді ғой. Үрей тудыратын хабарлама тараған бойы білім басқармасы қауіпсіздік органдарын хабардар еттік дейді. Қазір қаладағы барлық білім нысандары қатаң бақылауға алынған. Сабақ күндегідей жалғасып жатыр. Хабарламалық келіп жатыр. Ата-аналарға біз класс жетекшілерге айтып жатырмыз, түсіндіріп айтыңыздар. Мектепте баланың қауіпсіздігі сақталған, оған қобалжымаңыздар деп. Негізгі есіктен қабылдаймыз мына турникеттер. Одан кейін үшінші есік ол жаңағы жазылмаған адамдарды қабылдау есігі. 71 видеокамера бар. Оның 69-ы іске қосылып тұр, 34-і орталықтандырылған.